Бағдарламаның бас серіктесі Алатау жарық компаниясы акционерлік қоғамы. Алатау жарық компаниясы акционерлік қоғамы Алматы қаласы мен Алматы облысы тұрғындарын сондай-ақ өндірістік және ауыл шаруашылық кәсіпорындарды электр энергиясымен толықтай қамтамасыз етіп отырған ірі энергетикалық жүйе. Компания ұзақ жылдардан бері жинақталған тәжірибені табысты пайдалануда. Алатау жарық компаниясы акционерлік қоғамы соңғы 3 жылдың ішінде электр энергиясын жеткізу бойынша қызмет көрсету көлемін жыл сайын 5-7%-ға дейін ұлғайтып отыр. Соңғы 5 жылда компания бірқатар ауқымды жобаларды іске асырды. 20-дан астам жаңа қосалқы станциялар салынып, электр тораптарының бір бөлігі қайта құрылымданды және жаңартылды. Нәтижесінде 2012 жылы энергетикалық компанияның қуаты 778.7 мегаватт амперге дейін өсті. Алатау жарық компаниясы жұмысының басты қағидасы – сапа, тұрақтылық және инновация. Компания стратегиясының негізгі бағыты – Алматы қаласы мен Алматы облысын электр қуатымен жабдықтайтын жүйелерді дамыту. Осыған байланысты компания Алматы қаласын айналдыра 220 киловольттық электр жеткізу желісінің айналмасын салуды жүргізуде. Бұл республиканың ірі мегаполисін электрмен жабдықтаудың сенімділігін қамтамасыз ететін болады. Компания электр энергиясын коммерциялық есептеудің автоматтандырылған жүйесін енгізді. Ол жедел түрде технологиялық ақауларды анықтап, оны жоюға, барлық энергияны тасығыш параметрлерді бақылауға, үнемдеудің мүмкін жолдарын анықтауға мүмкіндік береді. Жаз. Айнекпен сурет салу. Эквилибристика өнерінен сыр. Адам баласының ұшқыр ойы мен ғажайып қиялында шек жоқ. Мұны әсіресе құрақ қырау шеберлерінің кезекті жиынына қатысқан өнер өкілдерінің шығармашылығынан байқауға болады. Қастеев атындағы өнер мұражайында құрақты жаз фестивалі өтуде. Қол өнер шеберлерінің басын қосып, жыл сайын жаз маусымында ұйымдастырылатын шарада құрақ құраудың дәстүрлі және заманауи техникалармен танысуға болады. Ұлттық ою өрнекпен көмкерілген кілемдер, алуан түрлі құрақтар, панолар, кесте, батик сынды сәндік қолданбалы бұйымдар, квилтинг, пэтчворк тәрізді батыстық үлгілермен ұштасқан. Әрбір туындының сонау тарихымыздан келе жатқан бір қатып қалған бір формада емес, әртүрлі өзінің бір авангардтық дейміз, бір абстрактық стильде болса да, мынау импрессионистік стильде болса да бір таң қалдыратын, бір әсер көрсететін, болмаса жаңағы тағы бір таң қалдырып тұрғаны бізде шеберлердің мынау мақта қиқымдарынан формаларын келістіріп бір үлкен бір картина дейміз. Онысы жаңағы көне тарихымыздың беттерінен зәулім бір сарайлардың бейнесін бейнелеп көрсетіп отырғанын біз осы көрмеден қарап отырмыз. Құрақ құрау әлем халықтарының өнерінде ежелден келе жатқан киелі өнер. Қазір құрақ сәндік қолданбалы өнердің жеке бір түріне айналды. Көрмеге жұмыстарын қойған авторлардан шығармашылық ізденісті байқаймыз. Олар сюжеттік, абстрактылық және өрнектік композицияларды түстік бояумен ұқыпты орындай отырып, көлемді формалар жасаған. Әсіресе мұны коллаждық тәсілмен жасалған туындылардан байқауға болады. Шеберлер алуан түсті матадан Алматының шіркеуін жасап, қаланың басты символдарын бір картинаға тізіп, өткен мен бүгінін туындыларына арқау етті. Алып шаһардың шежіресін көз алдымызға келтірді. Өткені биылғы жылғы көрменің басты тақырыбы Алматы қаласы. Бұл Алматының өзіміздің Қазақстан гостиницасы, қонақүйі. Кейін тауларымызға қазақтың бір кішкене болса да өрнектерін енгіздім. Ана тұрған біздің музейлеріміз, көктөбеміз, тау шатқалдары, әсем ағаштарымыз, гүлдеріміз. Кішігірім болса да ана Алматының символы барысты бейнелеуге тырыстым. Біздің Алматыны танысын деп. Күнімізді, аспанымыз ашық болып, бұлтымызды бәрін жеткізуге тырыстым. Құрақты жаз фестивалінде 100-ден астам өнер туындысын тамашалауға мүмкіндік бар. Олардың қатарында 10 саусағынан өнер тамған шеберлер мен қол өнерге жаңадан бет бұрған жас жеткіншектердің де жұмыстары бар. Көрме тамыздың 30-ына дейін жалғасады.
Түрлі түсті айнектердің көмегімен жасалатын витраж ең алғаш 5-6 ғасырларда ежелгі Римде пайда болған екен. Алғашында онымен ғибадатханалар мен шіркеулер, сарайлар безендірілді. Бүгінде ол жоғары сұраныстағы сәнді бұйым. Елімізде 20 ғасырдың 60-70 жылдары пайда болған витраж бастапқыда тек қоғамдық ғимараттарды безендіруге ғана пайдаланылса, қазіргі таңда үйдің көркін кіргізуге де қызмет етуде. Ебін тапқандар витражбен тіпті мұнадай көз тартар шамда жасапты. Витраж безендіру өнерінің бірнеше түрі бар екен. Оның ішінде әсіресе фьюзинг және тифония әдісімен жасалған витраждар аса жоғары қолданысқа ие. Екеуінің де жасалу технологиясы күрделі. Әуелі тифония әдісіне тоқталсақ. Тифония технологиясына байланысты ескізді даярлап, болған екен, оның бояу түсіне қарай отырып, үстіне әйнек жиналады. Жинап кесіп болған екен, оны әр қайсын бөлік, қалай ленталарымен біз оның әр әйнекті бөлік-бөлік орап шығамыз, кислатамен шайып аламыз бірінші, бәрін бірінші үстін ала, чтобы ана бір-біріне олар жақсы жабысу үшін. Содан кейін барып, қалайыменен оны балқыта отырып, әр әйнекті бір-біріменен жабыстырылады. Сөйтіп, жалпы құрылысы осыменен бітеді. Нәтижесінде мынадай туынды пайда болды. Ал тұңғыш 1990 жылы Германияда пайда болған витраждың тағы бір түрі фьюзин мүлде басқаша әдіспен жасалынады. Бұда да алдын ала эскиз даярланады. Эскиз, ол эскиз бойынша бояу түспенен картон даярланады. Сөйтті соған әйнек, түрлі түсті әйнектерді жинайды. Оның да өзінің жаңа технологиясы бар. Фьюзин пешке салатын өзінше әйнектер болады даярланған. Сол температураға шыдайтын. Сөйтіп оны пешке салады. Пештің де өзінің сол фьюзингке арналған пеш, ол мысалы 800 градусқа дейін көтеріледі. Шамамен ол бір 16 сағаттай тұру керек ішінде пеш. Жайлап 0 градустан бастап көтеріле бастайды. 0 градустан көтеріліп 800 градусқа жетеді. Содан қайталап, дәл содан жайлап төмендеп 0-ге жету керек. Сол кезде жетіп, жаңа әйнегіміз суығаннан кейін барып оны ашу керек болады. Ашып алған кезде ол әйнектер бір-біріне балқытылып, сөйтіп ол өзінше бір әсемдік, бір сұлулық, басқаша бір түс пайда болады. Қазіргі таңда елімізде витраж даму үстінде. Өнердің осы саласынан арнайы мамандарды даярлайтын өнер академиясында да жаңалық жоқ емес екен. Мамандар өз алдарына тәжірибе жасап, витраждың көмегімен тұңғыш рет көлемді ұлттық аспаптарымызды дайындап көріпті. Анна Демидова Алматы циркінің жаңадан жарқырап келе жатқан ең кішкентай жұлдыздарының бірі. Оны жұлдыз деп айтуымызға да негіз бар. Өйткені ол жуырда ғана Астанада өткен Эхо Азии цирк фестивалінде алтын жүлдеге ие болды. Фестивальдің ең жас қатысушысы эквилибрист қыз әділ қазыларды күрделі де айлалы әрекетпен орындалған нөмірімен әсерге бөлеген. Жалпы мұндай өнерді терең меңгерген цирк шеберлері әлем бойынша саусақпен санарлық. Мен циркке өте ерте келдім. Кішкентай кезімде цирк тамашалауға барып, ондағы әртістердің өнеріне ғашық болдым. Сол сәттен бастап дайындала бастадым. Кейін Жапонияға жол түсіп, онда Дюсалей циркінің қойылымдарын көріп тәнті болдым. Бұдан кейін шабытыма қанат бітіп, циркке ден қоя бастадым. Анна 5 жасынан бастап эквилибристика өнерімен айналысады. Оны алғаш цирк манежіне алып келіп, күндіз-түні бар білгенін үйретіп шыңдап жүрген әпкесі Ольга Демидова. Ол да өнерден құралаққан емес. Алматы циркінде ұзақ жылдан бері еңбек етіп жүрген акробатшы. Заразила тоже цирк. Ананы кішкентайынан бастап циркке құмартып өнерге баулыдым. Цирк қойылымын көргенде бәріміз де әртіс болып кеткіміз келеді. Бірақ оған қажырлы еңбек пен темірдей төзім қажет. Қуанатыным ананың бойында осы қасиеттер бар және ол циркті өте жақсы көреді. Тынбай еңбектеніп біраз жетістіктерге де жетті. Бұл оның жасына өте жақсы көрсеткіш. Эквилибристика дененің тепе-теңдігін сақтай отырып, әртүрлі құралдармен күрделі қимыл жасау. Бұл тынымсыз еңбек пен үздіксіз жаттығуды талап ететін цирктің күрделі жанры. 13 жасар Анна мұны әлбетте жете түсінеді. Сондықтан ол сабақтан бос уақытының барлығын жаттығу залында өткізеді. Это мой первый приз. Бұл менің ең бірінші жүлдем. Бұны Якутиядағы 3-ші халықаралық мамонтенок цирк фестивалінде алдым. Қола жүлде. Фестиваль называется Мамонтенок. Ал мына жылда Аннаға биылғы жылы Астанада өткен 6-шы халықаралық Эхо Азии фестивалінде бұйырды. Қараңыздаршы, қандай әдемі. Еңбекпен келген дүниенің салмағы да ауыр. Патриоттық рухты көтеретіндей жылқыдағы шабандоз бейнеленген.
Ал мына сыйлықты Астанадағы фестивалі Ресейдің мемлекеттік циркі арнайы Аннаға тартылды. Оның бағдарламасының күрделігі және орындалу шеберлігі үшін. Мұнда нағыз цирктің символы бар, моноциклде сайқымазақ жанрлық өнер көрсетіп тұр. Ізденген жетер мұратқа, ізденуден жалықпа демекші Анна қазір өнерін мейлінше шыңдап жүр. Әзірге жеткен жетістіктеріне қанағат айтып, болашақта кіл мықтылар бақсынайтын Монте-Карлодағы цирк фестивалінде бас жүлдені жеңіп, елінің атағын шығаруды көздейді. Бағдарламаның бас серіктесі Алатау жарық компаниясы акционерлік қоғамы. Thank you.